Елімізде бензин бағасы тағы да қымбаттауы мүмкін. Өйткені Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер 2025 жылы ортақ нарықта жанар жағармайын бір бағада сатуы керек. Қазір Ай-92 маркалы бензин 163-167 теңге аралығында. Экономистер бұл баға 3 ай ішінде 190 теңгеге дейін өсу мүмкін деп отыр. Бензин қымбаттаса, онсыз да аспандап кеткен азық-түлік құны көтеріле ме? Айбар Төлжанұлының материалынан біліп көрсек. Ел ішінде АИ-92 маркалы бензиннің бағасы 200 теңгеден асуы мүмкін деген ақпарат айтылып жүр. Бүгін кей жерлерде 165-167 теңгеден сатылып жатыр. Экономист Сапарбай Жұбаев бензин бағасының ай сайын көтерілуі қалыпты жағдай. Ал алдағы 2-3 айда 190 теңгеден асатын болса, онсыз да қымбаттаған азық-түліктің бағасы тағы қымбаттап кетеді дейді. Азық түліктің помидор, жаңағы қиярларды алатын болса, ода транспортты 30-40% дейін көтеріліп кетеді. Себебі оны тасу қиын. Металл сияқты, яке мысын басқа нәрселер тасыған кезде бидайларда оларда да, ол бір 10% дейін түседі. Бірақ бәрібір сол егерде жаңағы 10%-дағы бөлік бір 2-3 есе көбейсе, ол әсер етеді. Бірақ мұнымен сарапшы Олжас Байділдинов келіспейді. Ол бензин қымбаттаса, бәрі қымбаттап кетеді дегенге негіз жоқ дейді. Мысалы, бензин 5-7 теңгеге көтерілгенде айына 100 литр бензин жағасы деп есептесек, 700 теңге шығады. Бұл қалтаны қақпайды, ал экономикамыздағы мұнайдан келетін инфляцияның көрсеткіші тек 0,12-0,13% ғана. Қазақстан әлемде ең арзан бензин сататын 8 елдің қатарында, тіпті дайын бензиніміз әлемдік нарықтағы шикі мұнайдан да арзан дейді. $64 за баррель. Қазақстан әлемдік нарықта мұнайдың баррелін $64 сатады. Теңгемен шаққанда 27200 теңгеден асады. Бір баррель мұнай 160 литрге тең, яғни 27200 теңгені 160 литрге бөлсек 170 теңге шығады. Яғни біздегі дайын бензин әлемдік нарықтағы шикі мұнайдан арзан. Халық арасында мұнайдың үстінде отырсақ та неге бензин қымбат деген сұрақ бар. Олжас Байділдиновтың айтуынша, бізде жыл сайын өндіріліп алатын 85 миллион тонна мұнайдың 16 миллион тоннасы ғана өзіміздікі, қалғаны экспортқа кетеді. Яғни қарашығана, қашаған, теңіз сияқты шетелдік инвесторлар Қазақстан нарығына мұнайды арзан бағаға сатпайды. Сондықтан мұнайымыз көп деп айтуға негіз жоқ дейді. Ал қарапайым көлік жүргізушілердің көбі қымбатшылық қалтамызға әсер етті дейді. Ну как, по карману бьет, потому что мы часто мотаемся. Как бы вы ни хотели, в любом магазине любые все продукты обязательно подорожают, потому что подорожал бензин. Любое подорожание, удар. Бензиннің қымбаттауына ең әуелі әлемдік нарықтағы мұнай бағасының қымбаттауы себеп. Екіншіден мұнайды өңдеп бензин қылып шығару, оны тасымалдау, сақтау бар. Бензиннің қымбаттауы мұнай өндірушілерге пайдалы. Қалай десек те, алдағы 4 жылда бензиннің бағасы Ресейдегіде 255 теңгеге көтерілуі мүмкін. Бірақ нарықтағы бағаның қалай құбылатынын ешкім дөп басып айта алмайды. Мысалы, 2018 жылы Ресейден сұраныс көп болғандықтан АИ-92-нің бағасы 191 теңгеге өсті. Былтыр керісінше 153 теңгеге төмендеген. Ал жыл басында 143-ке сатылған бензин қазір 167-ге көтерілді. Жауаптылар 2032 жылға дейін еліміздегі 3 мұнай өңдейтін зауыт халықтың сұранысындағы бензинді өтеп бере алады, сондықтан тапшылық болмайды деп сендіріп отыр. Айбар Төлжанұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.